Батыс Қазақстандағы елді мекендерде электр қуатына қатысты мәселе осы көктемде оң шешімін таппақ. Бұл туралы бүгін облыс әкімі Елордада өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Тілшілер сауалына жауап берген аймақ басшысы түйткілдің күрделі екенін жасырған жоқ. Еске сала кетейік, күні кеше біздің арнаның эфирінен бірнеше жыл бойы жарыққа жарымай жүрген оралдықтардың жай-күйі көрсетілген еді. Тұрғындардың айтуынша, қыстың көзі қырауда жарық апталап сөніп қалады. Өткен жылдары электр желілері жиі істен шығып, тұтас елді мекендердің қараңғыда қалғаны тағы бар. Айта кетейік, Батыс Қазақстан облысы электр қуатының 20% Ресейден алады. Осенью прошлого года. Өткен жылдың көктемінде трансформаторлық станцияда өрт болды. Біз осыған дейін аймаққа қажетті 30-40 мегаватт алып, қажеттілігімізге жаратып келдік. Онда да арасында Маңғыстау облысындағы маяктен жетпегенін сатып алатынбыз. Қазіргі уақытта істен шыққан трансформаторларды мамандар қалпына келтіру үшін барын салуда. Наурыз сәуір айында мәселені шешеміз деп жоспарлап отырмыз. Сонда электр энергиясын импорттауды тоқтатамыз деген үміттеміз.